Эфирде республикалык радиодун угай бөлүгү. Күн жакшы болсун байлуу жолдошлар. Заман сөйлө 13 саат 10 дакыйка. Баслайбыз. Шыдамлык ул ийгик касиет деп аталган биздин радио берүүбүздүн. Бәйлі ұлдасылар сөйретің аңыз Ануарбек Култаевтың сенің күлкің деген ятлауын. Қыз көнінде мен орамда үремен, қыз зауқылары бауырында юбанып, сені дәйім күліп маға көремен, ем ертеден танысымдай қаранып. Сен күлгінде яз келгендей боладым, елғаларда су көбейіп, аң шығып, дүнияма ясыл өмір толады, сәбилерді үрегімде қуанып. Сен күлгінде суық маға елыдай, Авырум өз шарқыннан таяды, сенің күлкің яқ шешекей бауындай, бүгін енді мен іздеймін қайдады. Ноғай халқымыз өмір бойы өзінің зегенлі өнершілермен, шайырлермен айтулы, олардың арқайсысы да мілетіміздің атын йоғары сыйман айттырып келеді. Сыраждин Батыров атлы бағалар саният мектебінің құлықшысы Мұқминат Нурадиловна Ативалиевада Дагестанның Ноғай районында танымаған адеми еште йоқ боларлар. Ол Ноғайдың мәне деген зегенлі өнершілердің бірісі болады. Мұқминат ятлаулар язып әлі бала заманынан баслаған. Автордың қалемінің асында көплеген ятлаулар шыққанлар. Олар Шөл тауысы республикалық газетасының Мәметеке республикалық әдебиет суретлеу журналының бетлерінде баспалағандар. Бірінші ятлауларымды Ноғай тілінен оқытушым Улымет Уразгуловына оқып, елі мақтап сөздерімен көңілімді көтерген. Ондан соң мен язуман кәрлеуімді белсінеттім. Зегінлін Ноғай шайырымыз Кадрия Темірбулатова дүниядан кешкен елда оға бағыслап язған ятлауым Шөл тауысы республикалы газетамыздың бетінде шықты. Сосы баспалаудан соң оқушылардан ескен елі сағынулар да мені яңы ятаулар язбаға дәурендірді, деп қызықылы бөліседі Мұқминат Ативалиева. Оның суретлеуінде де ятауларында да туған ерге шет қиырсыз Ноғай шөліне, оның адемлеріне шықтай таза сүйеуі ашық сезіледі. Автордың яратушылығында туған юрттың сөйлегі заманның мәселелері айырым орынды тұтады. Мұқмина Тереклі мектеп ауылының орта мектебін құтылып, 1980 жылды Махачкаладың Жамалов атлы художестволы училищесіне оқуға түскен. Оны 1986 жылда етімісті бітіргеннен соң іс әрекетін туған өскен Тереклі мектеп ауылының Сыраждин Батыров атлы балалар саният мектебінде баслаған. Сол жылларда саният мектебін алтын Өмірзақовына Акбердиева баш шылай таған болған. Сөйлігі заманда зегінлі өнерші Анвар Аджибаев етекшілейді. Онда Ноғайдың мәне деген ұста өнершілері құлық етелер. Анвар Шараевичтің ем онда істейтаған оқытушыларының күш салуларым, өз заманларыман санаспай саулай білімлерін балаларды үйретуге беруілі арқалы саният мектебінің оқушылары түрлі өлшемлердегі конкурслардың еңгішілері боладылар. Тармақта тапқан жетімсілер үшін 2019 жылда 8 мартта қысқаяқыларының халықлары байрам күнінде Дагестан Республикасының басшысы Владимир Васильевтің алған указман Мұқминат Ативалиеваға Дагестан Республикасының мәдениетінің сыйлы құлықшысы деген өрметлі ат берілген.
2014-2018 yıllarda Mukminat Nuradiladına öz kolarman yasağan suretlerinden tözölgün Ноғай kalendari şıgan. Sözsüz de onun proyektlerin Ноғай tilimizde saklauğa karatılganlar. Olar da halk ışında ikon sıyman paydalanganlar. Aytayak Mukminat 100'den artıq suretti yasağan tabiat ällerin öz suretlerinde ustarşa yetkeri biletağan önerşi 10'dan artıq suretler выставкасын озгарган. Венециан дипломаты Ясафат Барбарадын Ноғай мырзасы менен 1436 жылдан болгон жолугусунда өз сүрөтлөрүнүн бирисинде усташа көрсөтүп билген. Уста сүрөтчү Мукминат Атебалиевдин колунда билим алган Ноғайдын Баленче яз адамдары жашоодун кең жолдоруна чыкканлар. Солардын бириси аты Саулай түрк дүйнөсүнө даңклы болгон Алибек Кайлакаев. Мукминат Нурадиловна өз жашоосун халкынын маданиятын, саниятын, эм адабиятын өрлөндүрүүгө, балдарга жаратуучулукка багышлаган адам. Ул жашоосунда сайлаган жолу үчүн өктөмсөйдү деп жазады шайыр Сүретчі Дагестан Республиканың маданиятын сыйлықлықшысы Мукминат Атебалиевадың ақында біздің белгілі шайырымыз Асан Найманов. Бөлі юлдастар сөйлеттің лаңызы Мукминат Атебалиевадың «Еллар болса, халқ юрекке ел алар» деген ятлауын. «Ерген деймен ұршыққа ебек еп,
Sözlerimde sıdralap orayman, yürek sözün ak bulattay kop kütüp, öz yerimde yumsak yünday tarayman. Yepten bolsa şorap soğup koluman, teri yuvup yurkan etip yabarman, yerlar bolsa halk yürekke yol alar, arğanda küş olardan alarman. Zaman uşa tap kuslarday basından, biri akku, biri bolsa karaku, karakular kop uşkanlar yoğardan, endi bolsa akkularım yırlaydı. Бийдилерим күйен болып, майысып, аққуларым құртқашықтың үстінен келеділер тізілесіп түтіннен таслап кеткен ұзақтағы үмітлер. Бәрімізде яшауда біз суретші, көктен бізге кетен құмаш берілген, бояқлар да сезімлер де көп түрлі, еберілген өз язуы әркімге. Қай біреулер әрі өрнек ясайды, өзге оға қара ямау ямайды, бұ дүнияға инсан түсті енеді, ян бояқтай өміріне дөнедім. Шау-шу еті балалар топарласып шықтылар, тынып қалды класс бөлме, яппа ялғыз қалдым мен. Кең столдың үстінде түрлі-түрлі суретлер тізіп салым алдыма, көз юртып оларға. Міне ағай тіклеп маға қарайды, қолларыман ақ сақалын сипайды. Алдыдағы әсуреге шақырып, сен қалайсың, деп меннен ол сұрайды. Басқа сурет, онда терме ішінде, қайын ана төрде орын билеген, келіннің салпыраған инінен көп үмітлер үзілгенін сезілген. Қолларымынды бояқларыман яққандай, үшінші суретті менім алдымда, заңғыратып аң шығады азбарда, үйесі тойға мені шақыра. Амындашы, шейт қиырсыз аңғылда, үйрік атылар топарласып шабады, елмен бірге елқышыға еткермей, елға суды сусынын қандырады. Тіз қышқырмаңыз, бәре, аста болыңыз, зер бермейік, сүйгін яспан бұ қызға, қарайдардың ызғы сөзін бөлмейік, стол үстіне біз суретті салайық. Асса, асса деген қунақ даваз бен, егіт бий, күйін болып даңғылда, нәзік белі ақ қолларын кейін яйып, ноғай қызда айланады қасында. Үйге қайтып келіңіз, деп қарт анай шпилерін жиып алып қапайды, туел мекен кішкей менің досларым, деп жиен қыз барма бүгіп санайды. Міне сондай суретлерді ясайды, балаларым бояқларман айқасып, палитрада түрлі түсілі егетіп, әдемлерінің көңілерін ашады. Мен сүйемен палитрада егетіп, бояқларды сурет етіп өрмеге, әсіреттілі әдемлерді ендіріп, қол тидірген ян оларға бермеге. Әуелгідің келбетлерін тірілтіп, емарт етем түсті бірден есімге, ол тандырда салған өтпе қолымда, тоста қайда сары шайы алдымда. Еллі қоллар, ойлы көздер янымда, ақ тастары елпілдейді басында, сүйтіп тетем сені дайым сақлайман, ақ езіңді қолларыман сыйпайман. Бөлі үлдісілер сөйлі тыңлаңыз Асан Наймановтың «Қонақ сүйер атайлар» деген ятлауын. Өмір бойы атайлар «Қонақ алып келесіз, қонақ алған үйкен сый» деп сіз өрмет етесіз. Ноғай келген қонақты дайым сыйман елыққан, мәсіперді көргенде екі көзі айынған. Елаушыды хош көріп, кіргіскен ол үйіне ырысқысын мол төгіп, ол тұртқан ол төріне. Қонақ сүйер ноғайым салар шайын бозасын, юрек ерін мол төгіп, қолға алып дутарын. Сіңер сенің шарқыңа
bal avası yurtımnın konaq süyür adetin sen anlarsın halkımnın. Töslerinde yurtımnın yayraf atkan güller var. Üylerinde noğaydın yanğa yakın küyler var. Бәлі ұласылар, сонымен бізім бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.